Тұрсынхан Закенұлы, тарих ғылымдарының докторы, Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің шығыстану кафедрасының профессоры, көне түркі тарихын зерттеуші, шығыстанушы, синолог, көне түркі ескерткіштеріндегі Қытай мәтіндері, тастағы тарих, 10-19 ғасырларда қазақ-ойрат қатынастары атты монографиялардың, 150-ге тарта ғылыми мақалалардың авторы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Көкбөрілердің көз жасы, Мәңгітас, Балқантауға барғандар атты тарихи романдардың авторы. Құрметті студенттер, бүгін елдік дәрістер сериясы бойынша лекциямызды бастаймыз. Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы Күлтегін және оның заманы деп аталады. Күлтегін дегенде біздің көз алдымызға елордамыз Астанадағы Еуразия ұлттық университетінің бас ғимаратында орналасқан Күлтегін ескерткіші оралатыны сөзсіз. Алдымен осы ескерткіш туралы тоқталайық. Кейбіреулер ойлауы мүмкін, бұл ескерткіш бізге несімен бағалы? Біз оны не себептен әспеттеп төрімізге әкеліп қойдық деп. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, бұл ескерткіш біздің қазақ мемлекеттілігі мен елдік дәстүріміздің, мәдениет тарихымыздың жарқын айғағы, ата заңымыздың түп тамыры. Біз бүгін осылай деп толық сеніммен айта аламыз. Бірақ бұл қорытындыға келу ғылым үшін оңай болған жоқ. Өйткені арысын айтпағанда бұл ескерткіштің зерттелу тарихының өзі 120 жылдан асады. Ең әуелі бұл ескерткішті 1252 жылы Иран тарихшысы атақты Ата Малик Джувейни Моңғолияға келген сапарында байқаған екен. Және өзінің әлемге әйгілі тарихи жаһан күшай деген еңбегіне енгізген. Орқын ескерткіштері тұрған жерге бірінші болып жетіп, ол туралы ғылым әлеміне жария қылған алғашқы ғалым тек ресейлік саяхатшы әрі барлаушы, Шығыс және Батыс Сібір географиялық қоғамының мүшесі Ядринцев болды. 1879 жылдан басталған экспедиция нәтижелерін ол 1890 жылы қаңтар айының соңында Мәскеуде өткен бүкіл дүниежүзілік археологтардың 8-ші конгресінде жариялады. Сол жылы осы конгрестен шабыттанған фин ғалымы Олай Гейкл бастаған экспедиция Моңғолияға сапар шегіп, сол экспедиция нәтижелері туралы 1892 жылы толық атлас шығарды. Бұдан соң Моңғолияға сапарын атақты шығыстанушы ғалым Радлов жүргізді. Экспедиция жұмысының қорытындысы ретінде Ресей ғалымдары дайындаған Моңғолияның көне дәуіріндегі атлас атты үлкен жинақ Олай Гейклдің атласының ізін баса 1892 жылы жарық көрді. Енді осы екі атлас жарық көргеннен кейін Данияның Копенхаген университетінің профессоры атақты лингвист Вильгельм Томсен Моңғолияға бармай-ақ Орқын бойындағы көне ескерткіштердің құпиясын ашты. Одан бұрын ғылым әлемі бұл ескерткіштердің тілін ұқпайды ғой. Тек қана осы Вильгельм Томсен бірінші рет ескерткіштердің тілін ашты. Кілтін тапты. Бұл Египеттегі құпия жазуларды оқып шыққан Франсуа Шампольон деген атақты ғалым болған. Осы Шампольоннан кейінгі құпия жазулардың кілтін ашқан әлемдегі екінші ғалым болып қалды. Орқыннан Енсейге, одан ары Орал тауларына дейін жайылған бұл ежелгі жазу, ендігі жерде көне гректер мен германдардыкі де, вавилондықтардыкі де, финдердіки де болмай шықты. Бұл жазу түптеп келгенде Азия даласының
қақ төрінде 552 жылдан 840 жылға дейін елді құрған көне түріктердікі екені анықталды. Вильгельм Томсен өз ашқан жаңалығын Дания Корольдік ғылым академиясының президиумының алдында 1893 жылдың 15-ші желтоқсанында баян етті. Осыдан соң батыс әлемі үн-түнсіз қалды. Қалыптасқан түсінік бойынша көшпенділерде мұндай өркениет болмауы тиіс еді. Бірақ жаңа қызығушылықтар пайда болды. Ендігі жерде көне түркі ескерткіштерін зерттеудің эстафетасын немістер, француздар, одан соң шығыс халықтары жапондар мен қытайлар жалғастырды. Бірақ кеңестік кезде бірде-бір батыстық зерттеуші түркілердің түп отаны Орқын бойына жіберілмеді. Кеңестік түркология тек қана түркі халықтарының мына тілін зерттеуге ғана маңыз берді де, тарихын зерттеуге жол қоймады. Соған қарамастан отандық ғалымдар, Қазақстанымыздың, өзіміздің түркілік ғалымдарымыз Ғұбайдолла Айдаров, Алтай Аманжолов, Мырзатай Жолдасбеков, Қаржаубай Сартқожа ұлы қатарлы ғалымдар көне түркі ескерткіштерін тілдік тарихи тұрғыдан зерттеуге көп тер төкті. Нәтижесінде сонау 6-9 ғасырларда Азияның Апайтөс даласында қуатты мемлекет құрған, одан соң тіпті империя дәрежесіне көтерілген көне түріктердің тіл тұрғысынан біздің тікелей ата-бабамыз екендігі, бүгінгі қазақ халқының олардың тікелей генетикалық, этникалық жалғасы екендігі анықталды. Мұны дүниежүзі ғалымдары бірдей мойындады. Бүгінгі Қазақстанның көк түріктер құрған сол айбатты мемлекеттің бір бөлігі болғанына, тәуелсіз еліміздің сол кезден жел тартқан мемлекеттік дәстүрдің жалғасы екендігіне көздері жетті. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін елбасы, президент Назарбаев мемлекетіміз бен ұлтымыздың тарихи құндылықтарын түгендеуге айрықша көңіл бөліп, ең алдымен ұлттық тарих жылын жариялап, одан соң мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасының қолға алынуына басшылық етті. Нәтижесінде бұдан 12 жыл бұрын, яғни 2001 жылдың 18 мамырында көне түркі тарихы мен мәдениетінің елдігінің ең жарқын айғағы болып есептелетін көненің көзіндей болған күлтегін ескерткіші Моңғолиядан елордамыз Астанадағы Евразия университетінің бас корпусына әкелінді. Сол күні ескерткіштің ашылу салтанатында елбасы түркі өркениетінің текті де терең тамырлы тарихы мен төл тума мәдениетін кейінгі ұрпақтың сана сезіміне сіңірудің, олардың бойына ешкімнен кем түспейтін тарихының барлығына, яғни кемел келешегінің барлығына деген сенімді дарытудың біз үшін маңызы да мәні де ерекше екенін атап көрсетті. Міне президенттің осы сөзі бізге күлтегін және оның заманы туралы білудің, зерттеудің қаншалықты маңызды екендігін ұғындырса керек. Бұл бізге президент сөзімен айтқанда ешкімнен кем түспейтін тарихымыздың барлығына деген мақтанышымызды, сол арқылы болашаққа деген нық сенімімізді арттыруға көмектеседі. Сөйтіп, лекциямыздың екінші бөлігіне күлтегін кім, оның жасаған дәуірі қандай болды деген мәселеге ойысайық. Күлтегіннің өмірге келген кезі түркі қағанатының бодандықтан бостандыққа жету жолындағы алмағайып кезеңімен тұспасыз келген. Ол елтеріс құтлық қаған шығыс түріктерді таң бодандығынан құтқарып, түркі қағанатын қайта құрған соң 684 жылы дүниеге келді. Ол тарихта екінші түркі қағанаты деп аталатын осынау қағанаттың құрушысы Елтеріс Құтлық қағанның екінші ұлы. Елтеріс Құтлық қағанның кіндігінен екі ұл. Қытай деректері бойынша оның бірі Можилан, яғни кейінгі Білге қаған және Күлтегін туған.
басқа ұлдар туралы тарихи деректе айтылмайды. Ол екінші түркі қағанатының құрдасы деуге болады, немесе тәуелсіздік таңымен өмірге келген өрен десек болады. Дәл екінші түркі қағанаты құрылғаннан кейінгі кезеңде, бір жылдан кейін осы күлтегін өмірге келген. Оның балалық шағы әкесі Елтеріс Құтлық қаған мен кіші әкесі Бөкшөр қаған, яғни Қапаған қағанның Табғаш отаршылығына қарсы ат үсті аламан жорықтарының кезінде өтті. Табғаш бодандығынан құтылып, өз тәуелсіздігін қолға алған жас мемлекеттің буынын бекітіп, айбынын арттыру жолындағы сан аламан шайқасты көріп, өскен күлтегін ерте есейді. Бұл Табғаш елінде, яғни Қытайда, сол кезде Қытайды Табғаш деп атаған түріктер. Бұл сол Табғаш елінде әйел патша Узытян билік басында тұрған кез болатын. Бұл Қытай тарихындағы бірден бір әйел патша. Бірақ 691 жылы айбынды Елтеріс Құтлық қаған өмірден өткенде күлтегін не бары 7 жас деді. Ағасы Можилан да 9 жасқа ілінбеген болатын. Екеуінің буыны қата қоймағандықтан ағасының інісі, әкесінің інісі айға шапқан арыстандай Бөкшөр, яғни Қапаған таққа отырып, түркі халқының Табғаш бодандығына қарсы күресін одан ары жалғастырады. Осы кезде Табғаштар түріктердің тәуелсіздігін амалсыз мойындайды. Енді осы арада бір тарихқа сәл пәл шегініс жасап кетейік. Түріктер неге таң бодандығына түсіп қалды? Олардан неге тәуелсіздік жариялап жатыр деген әңгіме? Осы мәселеге жауап беру үшін сәл пәл шегініс жасап өтейік. Бұдан бұрын, яғни 552 жылы біздің заманымыздың Түмен және Мұқан қағандар айбатты түрік қағанатын құрған Алтай тауында. Бұл қағанаттың батыста Тебризге, қазіргі Иран шекарасына дейін, шығыста Хинган тауларына дейінгі, Қыдырқан таулары деп аталады, Хинган тауы қанат жайған алып империя болған. Бірақ кейін келе бұл империя басқаруға қолайлы болу үшін екіге бөлінеді. Батыс бөлігін Тардуш қаған, шығыс бөлігін Түлүс қаған деп атайды. Әңгіменің бәрі осы екіге бөлінуден пайда болады. Мемлекетті екіге бөлгеннен кейін Табғаш мемлекеті Таң патшалығы Қытайды. Бұл екі бөліктегі қағандарды бірде анауын, бірде мынауын кезек-кезек сатып ала бастайды. Енді бәрі сатылмағанымен оның ішінде қағандардың қоластындағы кішкене билікке өкпелеп жүрген адамдар таң патшалығы жаққа қарай сатылып кетеді. Сөйтіп бұл екі бөліктің ортасында қайшылық пайда болады. Міне осы жағдай түркі қағанатының таң бодандығына түсіп кетуіне шарт жағдай әзірлеген. Нәтижесінде 630 жылы шығыс түрік қағанаты, 657 жылы батыс түрік қағанаты таң империясының осына түседі. Таңның Су Динфан бастаған 100 мыңдаған қолы ел шетінен суғына кіріп, шығыс түрік қағанатының жеріне арқылы батыс түрік қағанатын жаулап алады. Осы жылдары шығыс түрік қағанатының қағаны Ілік қаған мен батыс түркі қағаны Ішпыра Қара қаған таң мемлекетінің түрлі айла амалының алдында ең соңына дейін қарсыласып, ақыры қолға түседі. Бұл таңның империя дәрежесіне көтерілген кез еді. Таң мемлекет патшалық деңгейінен империя дәрежесіне жетеді.
мына мемлекет патшалық пен империя деген екеуі басқа ұғым. Бұны біз жыға тануымыз керек. Осы туралы күлтегін ескерткішінде бүйдейді. Олар түркі қағанатын алғаш құрып көркейткен қағандар туралы айтады. О дүниеге аттанған соң өз ата-бабаларын айтады. Жаңағы Бумын, Мұқан қаған, Істеми қаған, Тұңяуғы қағандарды айтып жүр. Атақты даңқты қағандарды айтады. Олар ол дүниеге аттанған соң ұлдары қаған болды дейді. Күлтегін ескерткішінде. Бірақ олардың інісі ағасындай болмады. Ұлдары әкесіндей болмады. Бара-бара біліксіз, әлсіз болды. Ендігі жерде бектері қалқа адал болмаған үшін, табғаш қалқының алдауына сенгендіктен, арбауына көнгендіктен, ағалы інілінің кектескендігінен, бектер мен қалқтың ымырасыздығынан, түркі қалқы елді құрып отырған елінен айырылды, қағанды құрып отырған қағанынан айырылды дейді. Бұл жерде дүниені оңды-солды шайқап тұрып, байқаусызда бастарына түскен бодандық туралы ашына жазған. Және ашы да болса соның себебін көрсеткен. Арттағыларға сабақ етіп, тасқа басып қалдырған. Байқамаса басқа келген бақыттан оп-оңай айырылып қалу мүмкін екендігін ескерткен. Одан соң түркі қалқының басқа түскен зарын айтады. Мұң зарын. Бодандықтың қандай екенін, қалықтың көрген қорлығын жасады. Табғаш қалқына бек ұлдары құл болды, сүліктей қыздары күң болды. Түркі бектері түркіше аттарын жойды, табғашыл болғандары табғаш атын тұтынды дейді. Аттарын, фамилиясын табғашша қойды дейді. Табғашыл болғандары табғаш атын тұтынды. Сөйтіп табғаш қағанға бағынды. 50 жыл табғаш қағанға ісін күшін берді. Тарихи дерек растап тұр ғой. Күлтегін ескерткішінде 50 жыл деп айтылып тұр. Мына көне Қытай деректерінде де осылай айтылады. Яғни 630-дан 680 жылға дейінгі кезең. Тұп-тура 50 жыл. Осында табғаштар ілгері күнбатыста бөклі қағанға дейін жаулады дейді. Кері темір қапыққа дейін жаулады. Түріктер осылайша өздері табғаш қағанға елін төрін жаулап алып берді дейді. Өздері алып берді дейді. Бізді басқа жақтан жау алған жоқ. Өзіміз барып, солардың құшағына кіріп кеттік дейді. Осында ілгері бөклі шөлі кері темір қапыққа дейін жаулады дегені, Қытайдың таң армиясының шығыста Гоби шөліне, қазіргі Құлымбер даласына, батыста Тебризге, парсы шекарасына дейін жеткенін көрсетеді. Бұл тарихи факт, балалар. Қытай деректері де солай жазады. Бір кезде Қытайдың Ли әулетіне көмектесіп, түріктер өздері құрып берген Таң патшалығының екінші әулет патшасы Таң Тайзын кезінде 626 жылдан бастап, бұл мемлекет түріктерге бағыныштылықтан құтылып, олардың өзін жұтып қойды деген сөз. Ол кезде Таң мемлекеті ең алғаш құрылғанда түріктер құрысқан. Бұл мемлекет. Енді келіп, бұлар түріктердің ықпалынан шығып, түріктердің өзін халқын жерін жалмауға кірісті. Сөйтіп, 7-ші ғасырдың ортасында қанатын кенге жайған ірі империяға айналды. Түркі қағанатының тардыш түліс екі қанаты, бүгінгі Моңғол үстірті мен шығыс Түркістан, Орталық Азия, бір мезгіл аталмыш империяның әскери губернаторлық басқаруында болды. Әскери губернаторлық басқару. Әскери басқару.
әскери әкімшілік басқару деп түсінсеңіздер болады. Өйткені әскермен басқармаса болмайды. Халық көтеріліп кетуі мүмкін. Бірақ есте болатын бір нәрсе, бұл үстемдік ұдайы болған жоқ, Таң империясының үстемдігі. Біріншіден жергілікті халық көтерілістерінің толастамауы себепті, екіншіден бір бүйірден тибеттердің араласуы салдарынан таң қосындары мұнда тұрақты тұра алған жоқ. 7-ші ғасырдың соңғы ширегінде бодандыққа мойын ұсынбаған шығыс түріктерінің таңға қарсы көтерілістері жиіледі. Мұны Қытай деректерінің өзі растайды. Түріктер тіптен жасырын ұйымдасып, императорды өлтіру жоспарында жасаған. Осындай бірнеше реткі көтеріліс сәтсіз аяқтаған соң, тарих сақанасына күлтегіннің әкесі Сайып Қыран Елтеріс Құтлық қаған шықты. Құтлық қаған қайтыс болған соң, түркі қағанатын оның інісі Қапаған қаған биледі шығыс түріктерді. Түркі қағанаты Қапағанның кезінде орнығып, солтүстіктен таң мемлекетіне қауіп төндіретін бірден бір күшке айналды. Енді қауіпті күшке айналды түріктер. Императриса сол кездегі Узы Тиян оның басын мыңдаған тізбек алтынға бағалаған. Егер кімде кім оның басын алып келетін болса, осындай сыйлық алады деп. Сондай марапат тағайындаған екен. 716 жылға келгенде Қапаған қағанда қайтыс болады. Түркі қағанатын білге қаған күлтегін және дана тоны көк бірлікте басқарады. Қағандық билік білге қағанның қолында болса, елдің бас идеологы тоны көк, ал әскердің бас қолбасшысы күлтегін болады. Осы үш адам мемлекетті басқарады. Осы жерде бір айта кететін нәрсе, тоны көк кім? Мұны біздің ғалымдарымыз тон юхок деп те Раши пропкалап жүр ана көне мәтіннен. Бірақ енді бізде тоны көк боп қалыптасып қалды. Содан кейін солай айта берейік. Осы тоны көк кім? Дегенде ол 646 жылы дүниеге келген, сол 738 жылдары қайтыс болған түркі қағанатының бас ақылшысы, мемлекеттік саясатты жасаушы адам. Яғни бүгінгі сөзбен айтқанда бүтін өзі бір парламенттің қызметін атқарған адам. Ол сол кездегі таң мемлекетінің астанасы Чанан қаласында оқып білім алған. Кейін император сарайында қызмет еткен. Түріктер таңға қарсы көтеріліп, өз тәуелсіздігін қолға алған кезде, ол өз халқы жаққа өткен. Содан кейін Чананнан кетіп, түрік қағанатына келіп, сол жерде өлі өлгенше, осы түрік халқы үшін мемлекет үшін қызмет еткен. Осы үш тарихи тұлға бірігіп, қағанаттың үш үлкен тірегін айналды. Ол үшеуді өсиетін жазып, артына мәңгі тастар қалдырды. Үшеудің де мәңгі тасы бар. Күлтегін көбінде тоны көктің қасында болды. Онымен бірге байырқуларға, байырқу деген мынау солтүстіктегі бір тайпалар, тыным бермейді оларға. Қырғыздарға. Қырғыздар ол кезде Енисей ойпатын жайлап отырған. Бұл ежелгел бұларда. Қытандарға. Түркештер мен қарлықтарға. Бұл мына Жетісу жағындағы қазіргі Тарбағатай жағында тұратын қарлықтар және Жетісудағы түркештерге қарсы жорықтарға қатысты. Бұлар қайта-қайта түрік қағанатын
на қарсы әрекеттер жасаған. Мына Мәңгітасты айтады, түркіш халқы өз халқым еді, білместігі үшін жаза басты дейді. Сондықтан мен оны жазаладым дейді. Түрк халқы ғой. Он оқтардың бірі. Сөйте тұра бірлікке келмейді. Қайта-қайта таң империясымен бірігіп алып, түрк билігіне қарсы шығады. Сондықтан оларды жазалауға күлтегін және тоны көк барады. Жер байырқу, бұл байырқылар тұратын жер. Көгімен Ертіс, жарыс жазығы, батыс, батыста темір қапық, кең керіс, кеңу тарманға дейін барады. Бұл қай жерлер? Осы күнгі біздің даламыздың сол кездегі басқаша аталуы. Таң патшалығы империясы сол кезде мына уды умен қайтару. Алыстағы мен жақындасып, жақындағыға соққы беру. Сонымен бірге жаттарды жаттарға салу деген стратегиясы болған. Осы стратегиясы арқылы түркі қағанатының маңындағы түркі халықтарды өз жағына тартып, жан-жақтан маза бермей қойған сол кезде. Сыртқы жаумен күресуден ішкі жаумен күресу қиын болған. Бірлікке келмейді алғыда. Таң бодандығындағы түріктердің қалай ынтымақтасып, империямен қалай күрескені туралы күлтегін ескерткішінде мынандай сөздер бар. Түркі халқы арасында жоқ бола бастаған еді. Сол кезде бізді жоғарыдан түркі тәңірісі, төменде түркінің киелі жер суы қолдады. Түркі халқы жойылмасын деп, ел болсын деп, әкем ел теріс қағанды, анам ел білге қатынды, тәңірі төбесіне ұстап жоғары көтерген екен. Тәңірі күш қуат берген үшін әкем қағанның әскері бөрі іспетті болыпты. Жаулары қойдай болыпты. Бөріні көріп қашқан қойдай болыпты. 700 ер жиналып елсіреген қағансыраған халықты, күңденген құлданған халықты, түркі төрінен айырылған халықты ата-баба төрінде қайта құрып қалпына келтірді дейді. Сол 700 ер деп отырғаны жаңағы. Ең алғашқы түркі қағанатын құруға бел шешіп кіріскен, басын бәйгеге тіккен батырлар. Ол заманда түркі жұртының географиялық аумағы өте кең болатын. Сырдария, Шу, Талас, Жетісу, Шығыс Түркістан, Батыс түріктерге. Оны ұқтарға қараса, осы айтылған жерлер. Моңғол үстірті мен Ордосқа дейінгі жерлер шығыс түріктерге қарайтын. Түріктер ол кезде қазіргі Хинган тауын Қыдырқан, Саян Алтайын Көгімен, Ақтермел, Алтай тауын Алтын Еш, Сарарқаны Кеңкеріс, Ертістің қалба нарыннан шыға берісін кеңу тарман, Жетісуды жеті баш, Сырдарияны Інжу өзені, Тұран мен Иранның шекарасын темір қапық деп атаған. Тарихтан бері Жетісу сыр бойы секілді Хуанхэнің оңтүстігіндегі Ордос үстірті, терістігіндегі Құлан тау, Бөрлі тау, Барқын тау, түгелдей түркінің өз жері еді. Бұл үш тау, атақты үш сораң, түркінің ең алғашқы ата мекендері болған. Ата бабасы осы жақтан өсіп өнген. Түркінің атасы телектердің атасы ғұндар ғой. Осы ғұн заманында осы тауларды мекендеген. Өйткені оның оңтүстігі, Қуанқының үлкен қолтығы түркі халқының барып жайлайтын, қыстайтын қыстаулықтар болған. Сол қыстауынан айырады. Қытайдың Цин патшалығы ең әлдімен. Оның ең хан патшалығы бұларды қуып шығады. Түркі заманына дегенде тіпті құтырып, бұлар жаңағы шекараны өлі қорғанмен бекітіп тастайды. Сондықтан осы жердің ызасы, кегі, намысы бұларды өртеп тоқтатпайды. Жерден айырылған. Қуанқының оңтүстігіндегі анау қамыс екті
шыбынсыз жаз секілді сондай жылы мекеннен айырылып қалғандарына өте өкінеді. Өйткені бұрынғы ата-бабаларымыз қысты күні қайда барып неке деген, білесіздер ме? Мұна бірнеше ғана жер болған қыста мекен дейтін. Бірі Хуанқы қолтығы. Екіншісі мынау Тұрпан Бұлыңғырдың ойпаты. Тяншаның күнгейі, жұлдыз жайлауы. Одан кейін Балқаш. Одан кейін Қаратау. Көсегенің көк жоны дейді оны қазақтар ертеде. Соның оңтүстігі Сыр бойы. Осы жерлерді жайлайтын, қыстайтын болған. Ал жаздың күні салқында солтүстікті келіп мекен дейтін болған. Біздің көш, біздің өмір сүру заңдылығымыз солай болған балалар. Сондықтан қыстауларын тартып алса, олар қалай соғыспайды. Бұл жерлерде Қытай қамалына тиіп тұрған жақын жерлер. Сол себепті уақыт өте келе онда тұрудың түрлі қиындықтары болды. Ол туралы Мәңгітаста былай делінеді. Шығай жынысының оң жағы сонау төгілден бері қарай жатқан жазықты дала түркі халқы сенің үлесіңдегі жер еді. Оны жайлап қыстап отырсаң кімнің қақы бар еді? Біреулер елді азғырып бүй деді. Табғаш қағаннан жырақ кетсең жаман ақығын берер. Жақын болсаң жақсы ақығын берер. Біліксіз кісілер сол сөзге сеніп жақын барып көп қырылдық дейді. Соларға жақын отырамыз деп Табғашқа. Алыстап кетсек тағы болмай ма деп жақындап едік. Қырылдық, пәлеге қалдық дейді. Өмір сүру үшін ғой. Жақындаған саудаға, тағы басқа қарым-қатынасқа жақын болсын деп барғанда, олар бұларды келіп қырып салып отырған. Бұл жерлердің табғашқан жақындығына, жайлылығына қызығып, жақын барып, мұрнымыз тасқа тиді дейді. Осылай деу арқылы, табғаш мемлекетімен жақын отырудың пайдасынан зияны мол болғанын байқаған. Жақын отырудың психологиялық зардабы да аз болмаса керек. Бұл зардап Табғашқа құмартушылық, еліктеушілік болды. Оның кері әсері алда барбау, жақсылық жасағансып отырып, сіңіріп алу, немесе құлдану болды. Ата-бабаларымыз империяның сол қулығын, зәлімдігін ерте байқаса керек. Қанша туып өскен жер дегенмен, оның бетіне қарап отырып, күннен күнге өсіп, теңіздей шалқып, лықсып келе жатқан табғаштардың толқынына шайылып кетпеуді ойлаған. Белгілі мағынадан алғанда ел үшін жерден баз кешкен. Сөйтіп, Хуанқы қырынан түріктер мәңгіге кеткен. Әгі қайырлы болсын сіздерге біздерден қалған ескі жұрт деген сияқты. Қазақтың Еділ бойынан бер қарай келгендегісі сияқты жағдай. Ол жерге барсаң түркі халқы құрысың дейді. Енді Мәңгітасқа сөйтіп жазған артынан. Мына өтікеннен керуен аттандырып қойып отырсаң, халқыңның қабағында мұң болмас. Өтікен жынысында отырсаң, мәңгі ел тұтып отырасың сен дейді. Өтікен деп отырғаны қазіргі орталық Моңғолия. Түріктің киелі бітік тастары жазылған киелі мекен. Түпкі хан, түпкі орда. Шыңғысқан да ордасын сол жерге тіккен балалар. Түркі мемлекетін төрін қайта құра отырып, оны мәңгі баяндетуді ойлайды. Сол үшін елдің мәңгілік орнығатын ұйық жұртын таңдайды. Сол жерге жүздеген жылдарға мың көнелікке жететінде етіп, арттарына алаңдап, ұрпағының есіне жүрсін деп мәңгі тастар орнатты. Түркі қағанатын таң империясы мен иық тіресіп тұратындай жерге жеткізуді ойлайды. Ол үшін мынандай дейді. Есте болатыны түркі қағаны өтікен жынысында отырса елде мұң жоқ. Өз көзінде шығыста Шандун жазығына дейін жауладық.
теңізге сәл жетпедік. Түстікте 9 ерсенге дейін жауладық. Теңізге сәл жетпедік. Сонша жерді көргенде қалқыма, өзіме өтікен жынысындай жайлы жер жоқ екен. Ел тұтатын, орда тігетін жер осы. Осы өтікен жынысы бұл жерде отырып, табғаш қалқымен иық тіресіп, тең түсуге болады дейді. Демек, өздері құрған мемлекетті табғаш мемлекетімен тең дәрежеге жеткізу ойлаған. Екінші түрік қағанаты заманда ел басқарған қағандардың осындай үлкен амбициясы болған.